сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер және оқушылар. Біз бүгін сіздердің сұрауларыңызбен кванттық механиканы қарастырамыз. Нақтырақ айтқанда, квант сандары дегеніміз не? Ол вообще нені білдіреді? Оның не үшін керегі бар? Оны не 10 сыныпқа бет қойған? Ол ұбт-да қалай келеді? Ол кесе қалай жауап береміз? Осы сұраққа жауап беретін боламыз. Енді бұл тақырыпты бастамас бұрын сразу айтып кетейін. Кванттық механиканы біз тек қана химияға қажетті тұсын ғана қарастырамыз. Шын мәнінде кванттық механика деген ол өте күрделі ғылым саласы. Оның негізін қалаған ғалымдардың бірі Нильс Бор айтқан, жаңылмасам. Егер кванттық механиканы бір адам түсінем десе, значит оның басында бір кінәрат бар деп. Сондықтан да біз бүгін енді кванттық механиканы толық түсінеміз деп айта алмаймын, өйткені бәріміздің басымыз дұрыс деп ойлаймын. Сондықтан біз тек қана бетін қарастырып кетеміз. Жақсы? Сонымен периодтық кесте көрініп тұр, менің даусым жақсы естіліп тұр ғой, иә оқушылар? Жақсы. Енді қараңыздар. Жалпы өздеріңіз жақсы білесіздер. Менделеев периодтық кестені ашқан кезде ешқандай кванттық механика болмаған. Енді Менделеевтің периодтық кестесін өздеріңіз жақсы білесіздер. Енді бірінші периодтық кестеде бірінші периодта неше элемент бар? Бізде сутек және гелий бар, иә? Жалпы екі элемент бар. Екі элемент. Солай емес пе? Бірінші периодта екі элемент бар. Сұрақ, неге бірінші периодта екі ақ элемент? Неге сегіз емес? Мысалы, неге мыналардың бәрін бос қойып қойған? Оқушылар. Өйткені бірінші қабатқа сыймайды электрондар. Дұрыс айтады. Бірінші қабатқа сыймайды. Неге? Өйткені екеуі ықсият бірінші қабатқа. Сұрақ. Неге? Неге бірінші қабатқа екеуі ықсияды? Яғни біз бүгін өте маңызды сұраққа жауап береміз. Бірінші периодқа не үшін екі ақ элемент сияды? Ал екінші периодқа неге сегіз элемент сияды? Немесе егер тоғызыншы период ашылса, сендер ОБТ тапсырам дегенше, ол кезде ол қалай болады? Біз бүгін сол сұрақтарға сендермен бірге жауап береміз. Және сендер мындай сегізінші сынапта жазып үйрендіңдер ғой, мынандай 1С2, 2С2, 2П6 деп білетін шығарсыңдар, иә? Бұл не нәрсе вообще? Бұл вообще нені білдіреді? Біз бүгін осы сұрақтарға сендермен бірге жауап береміз. Енді кванттық механиканы мен сендерге қарапайым тілмен түсіндіріп берейін мүмкіндігінше. Сондықтан мен таза бетті қолданатын боламын. Пайд көрініп тұр ғой, иә, сендерге? Оқушылар. Пайд көрініп тұр. Сонымен қараңдар. Жалпы кванттық механика бұл элементар бөлшектердің кеңістіктегі қозғалысын олардың қалай ұстайтынын түсіндіреді. Енді кванттық механика өте күрделі математикалық аппаратқа сүйенеді. Ол бізде Шредингер теңдеуіне сүйенеді. Сол Шредингер теңдеуінің салдары, яғни үш айнымалыға тәуелді. Бірінші айнымалы бізде сіздер білулеріңіз керек. Бірінші, ол бас квант саны. Бас квант саны. Бас квант саны. Бас квант саны деген бұл кішкентай n әрпімен белгіленеді. Бас квант саны. Бұл неге тең? Бізде бас квант саны химияда бұл период номеріне тең. Период номеріне тең. Сонда бас квант саны ол 1, 2, 3, 4, 5, 6 деген сияқты сандарды көрсетеді. Бізде енді химияда нешемен аяқталады? 7-мен аяқталады. Өйткені бізде 7 период бар. Сонымен бас квант саны деген не екенін түсінікті ғой. Бас квант саны бұл бізде период номеріне тең. Мысалы ретінде натрий. Натрий нешінші периодта орналасқан? Бір. Бұл да жүрегім. Натрий бірінші орналасқан. Натрий бірінші топта. Ал периоды Үшінші период. Үш. үшінші период. Иә? Значит, натрий үшін бас квант саны нешеге тең? Үшке тең. Ал мысалы кальций үшін бас квант саны нешеге тең? Үшке. Төртке. Өйткені төртке тең. Өйткені кальций төртінші периодта орналасқан. Міне, таза периодтық кестені ашып тағы да көрсетіп жіберейін. Міне қараңыздар, бізде кальцийге назар аударатын болсақ, кальций бізде төртінші периодта орналасқан. Сондықтан бас квант саны төртке тең. Ал натрийіміз
үшінші периодта орналасқан. Сонда бас квант саны 3-ке тең. Ал оттегіміз екінші периодта орналасқан. Сонда бас квант саны 2-ге тең. Түсінікті ма бұл? Түсінікті. Бұл түсінікті, иә? Пока түсінікті. Жақсы. Бас квант саны деген осы. Екінші бізде бұл бірінші квант саны. Екінші бұл орбиталь квант саны. Орбиталь квант саны. Орбиталь квант саны кішкентай L деген әріппен белгіленеді. Бұл орбиталь квант саны. Ал енді орбиталь квант саны неге тәуелді? Орбиталь квант саны ол бас квант санына тәуелді. Сонда орбиталь квант саны 0-ден басталады. 0, 1, 2, 3, 4, 5 деген сияқты мәндерге тең. Бірақ ол N-нан әрқашан бірге кем жүру керек. Яғни бас квант санынан бірге кем болады. Бұл түсінікті ма? Мысалы ретінде, егер N тең 1 болса, L тең не болады? 0 болады. Ал N тең 2 болса, L тең 0, 0 және 1 болады. Логика түсінікті ма? Егер N тең 3 болса, Ал үш болса L тең не болады? 0, 1 және 2 болады. бір екі. Ал N тең 4 болса, L тең не болады? 0, 1, 2, 3 болады. Яғни сол санға дейін бір сан кем жаза бересіңдер ғой. Үшін бұл түсінікті ма? N мен L-ның не екені? Оқушылар, Иә. сендер түсінбесеңдер сұрақ қойып түсінсеңдер иә деп айтып отырсыңдаршы. Давайте енді бекітіп, мысалы сонымен бізде N-ның мәні 1 болса, L 0 болады. Ал N-ның мәні 2 болса, L 0 және 1 болады. N-ның мәні 3 болса, L не болады? 0, 1, 2 болады. Ал N-ның мәні 4 болса, L 0, 1, 2, 3 болады. Бұл түсінікті ғой. Ну, 5 болса 4-ке дейін сандарды жазасыңдар деген сөз. Бірақ самым деле мынау N тең 1, L тең 0 деген ол біз үшін ешқандай ақпарат бермейді. Қайықтан шығып жатқаны бірақ сендерге түсінікті ғой. Ай период бойынша қараймыз ба сонда? Иә, енді қараңдар, біз мыналардың бәрі сан болып кетсе бізге түсініксіз. Сондықтан да біз мынаны әріпке айналдырайық. Егер L-дің мәні 0 болса, біз оны S деп алайық. Сонда мынауымыз біздің S болады, мыналарымыз S болады. Ал егер 1 болса, біз оны P деп алайық. Сонда мыналарымыз не болады біздің? P болады. Ал 2 болса, біз оны D деп алайық. Ал 3 болса, біз оны не деп аламыз? F деп аламыз. Енді бұның мағынасы не? Жаңа айттық қой, N тең 1 деген бұл нешінші нені білдіреді оқушылар? Периодты білдіреді. Сонда мынау бірінші период деген сөз. Ал бірінші периодта қандай элементтер орналаса алады? S элементтер орналаса алады. Ал Экспериментер. 2 деген сөз екінші период деген сөз. Ал екінші периодта S және қандай элементтер орналаса алады? P элементтер орналаса алады. Жаңа периодты кестеге қайта оралайық. Көрдіңдер ғой? Міне бірінші периодта қызыл ол нені білдіреді бізде? S-ті білдіреді. Сондықтан да гелий мен сутек неге жатады? S элементке жатады. Бұл енді түсінікті ма, нені білдіреді? Сонда тағы да мынау периодтық кестеге қарап отырып айтып кетейік. Сонда қараңыздар, бізде міне мынау бас квант саны n деп отырған, ол период номеріне тең. Түсінікті ғой? Сонда мынау n тең 1 болады. Бұл бірінші период деген сөз. Ал l тең сонда не болады? 0 болады, өйткені 1-ден алып тастаймыз. Сонда бірінші периодта тек қандай элементтер бар деген сөз? Аман ішті болдым. S элементтер деген сөз. Оқушылар бұл түсінікті ма? Иә, түсінікті. Түсінікті. Егер N тең 2 болса, N тең 2 болса, N тең 2 болса, L тең не болады? 0 және 0, 1. 1, 2, 3. Сондықтан 0 деген бұл S, ал 1 деген ол нені білдіреді? P-ны білдіреді. Сондықтан екінші периодта және S және P элементтері бар деген сөз. Сонда көрдіңдер ма? Бас квант саны, орбиталь квант саны, одан кейін қазір біз басқа да квант сандармен танысамыз. Бұның барлығының негізгі маңыздылығы ол периодтық кестенің құрылысын түсіндіреді. Неге бірінші период осылай, екінші период осылай екеніне жауап береді. Түсінікті ма? Сонымен біз бас квант саны мен орбиталь квант саны түсінікті деген ойдамыз. Енді үшінші квант санын енгіземіз. Үшінші квант саны бізде әрине магнит квант саны.
Магнит квантсан. Магнит квантсан. Магнит квантсан. Ал енді магнит квантсаны нені білдіреді? Үшінші бұл магнит квантсан. Бұл М әрпімен белгіленеді. М әрпімен белгіленеді. Немесе кейбір кітаптарда МЛ әрпімен белгіленеді. Яғни МЛ деген сөз орбиталь квантсанына тәуелді деген сөз. Енді магнит квантсанының формуласы мынандай болады. М тең 2L плюс 1 болады. Енді қараңдар. Жаңа N тең 1 болса, L неге тең болады деді оқушылар. Нольге тең болады деді, нольге. Ал енді M неге тең болады? Мынау L-дің орнына нені қоямыз? Нольді қоямыз. 2 нольге көбейтсек қанша болады оқушылар? Оль. Ноль. Нольге 1-ді не қылсақ? 1 шығады. Бір болады. Егер n тең 2 болса, l тең не болады? 0 және 1 болады. Енді m тең, l тең 1 болған жағдайда, l тең 0 болған жағдайда, кешірім өтінемін, бірінші 0-ді қойып көреміз, иә? 0 болған жағдайда, мынаған 0-ді қойсаң, жаңа 1 шықты. Ал енді 1 болған жағдайда неше шығады? Мына жерге 1-ді 2 көйтсек 2, сонда неше шығады? 3 шығады. Үш. N тең 3 болған кезде L тең не болады? L тең деппін ғой. M тең N 3 болғанда L тең 0, 1 және 2 болады. Сонда мынау 1, 3 қайақтан шыққан түсінікті деп ойлаймын. Енді 2-ні қойып көрейік. Сонда 2-ні 2-ге көбейтеміз 4. Сонда неше шығады? 5 шығады. Қаяқтан шығып атқан түсінікті ма, народ? Түсінікті. Нет, түсінікті. Енді қараңдар. Бұл нені білдіреді вообще? Жаңа айттық. Мынау бізде нені білдіреді? Периодты білдіреді. Периодты білдіреді. Ал мынау нені білдіреді дедік жаңа? S-ті білдіреді. Түсінді ғой? S элемент. Мынау S элемент екенін білдіреді. Мынау қандай елемент? P элемент екенін білдіреді. Ал мынау қандай элемент бізде? 2 болса ол D дегенді білдіреді. Ал енді мынау магнит квант санын нені білдіреді? Бұл ұяшықты көрсетеді. Сонда S-та неше ұяшық бар деген сөз? Бір ұяшық бар деген сөз. Ал P-да неше ұяшық бар? Мынандай сендер ұяшықтарға салдыңдар ғой, жоғары төмен стрелкаларды білесіңдер ма? 8-ші, 10-шы. Біз как раз соның қайдан шыққанын түсіндіріп жатырмыз қазір. Түсінді ма? Сонда D элементтерде неше ұяшық болады екен? 5 ұяшық болады екен. Сонда қараңдар, просто химия пән ретінде сендерге просто по факту айтады. Мысалы сендер S-та 1 ұяшық бар деп жаттап алыңдар, P-да 3 ұяшық, D-да 5 ұяшық бар деп жаттап алыңдар деп айтады. Ал квант механика ғылым ретінде олар вообще қайдан шығады? Ол вообще нені білдіреді? Соны түсіндіреді. Түсінікті ғой? Сондықтан бір түсініп алсаңдар, любой әрі қарай шығарып ала беруге болады. 9-шы период, 15-ші период ашқыларың келсе, 15-ші периодты да шығарып алсаңдар болады. Осы әдіспен. Главное түсініп алсаңдар болады. Мынау бойынша сұрақ бар ма? Жоқ. Сұрақ жоқ. Енді бізде не жетіспейді? Мынаның ішіне салынатын жоғары төмен стрелка жетіспейді ме? Солай емес пе? Енді қараңдар. Мысалы түсінікті болу үшін біз күнді алайық. Күн мынауымыз күн. А мынау біздің жер. Жер күнді айналып не істейді? Қозғалады. Неше күнде айналады күн? Жер күнді. Народ. 365 па? Дұрыс айтады. 365 күн шамамен 6 сағат. Иә? 365 күн 6 сағатта бір айналып жүр. Және күн, жер күнді бұлай айналып жүріп, еще өзінің өсінен айналады. Солай емес па? Өзінің өсінен айналады. Бұған қанша уақыт керек? Бір ай. Бір ай. 24 сағатта айналмаймыз ба? Жер өзінен. Иә, бір күн, бір тәулік керек, иә? Как раз өз өзінен айналады. Дәл сол сияқты электрон, ядроның маңайында жүрген электрон, ол өз өзінен айналады. Оны біз спин квант саны деп айтамыз. Спин квант саны. Квант саны. Бұны S деген әріппен белгілейді. Спин квант саны тек екі ақ мәнді қабылдайды. ол плюс минус 2-ден 1. Егер плюс 2-ден 1 болса, ол жоғарыға қараған стрелка, минус 2-ден 1 болса, ол төменге қараған стрелка. Сондықтан, Ай. Бұл уже 4-сі ғой. иә, бұл төртінші квант саны. Бұл төртінші квант саны. Сонда төменге қараған стрелка. Осыны бір скрин жасап ала қойыңдар, сосын әрі қарай түсіндіремін.
Спин жасадық па? Спин жасадық. Бұл моментке дейін түсінікті ғой? Түсінік. Сонымен қараңдар. Бізде бас квант саны бар. Бас квант саны сонымен ол бір болды. Ал орбиталь квант саны не болады? Ноль болады. Үшінші, магнит квант саны. Бұның формуласы қандай еді? 2L плюс 1. Сонда 0-ді L-дің орнына 0-ді қоямыз. 0-ді 1-ге көбейтсек, сонда неше шығады? 0-ді 2, 0, оған 1-ді қоссақ 1 шығады. Ал спин квант саны ол всегда плюс минус нені білдіреді? 2-ден 1-ді білдіреді. Сонда мынау бірінші период дегенді білдіреді. Бірінші периодта S элемент бар деген сөз. S элемент бір ұяшықтан тұрады. Ал бір ұяшыққа неше электрон сияды деген сөз? 2 электрон сияды. Жоғары және төмен. Сонда бірінші периодта жалпы неше элемент сияды екен? 2 элемент сияды. Бұл түсінікті ма? Бұл түсінікті. Енді n тең 2 деген сөз бұл нешінші период деген сөз? Екінші Екінші. период деген сөз. Ол кезде l тең 2 мәнді қабылдайды, 0-ді және l тең не болады? 1 болады. Яғни n тең мысалы 8 болса, n тең 8 болса, l неше мәнді қабылдайды? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7-ге дейін барады. Түсінікті ғой? Сонымен 0 болған кезде магнит квант санының мәні қандай болады? 2L плюс 1 тең 1 болады. Өйткені түсінікті болу үшін мен мына жерге шығарып қояйын. 2 көбейту 0, қосу 1 тең 1 болады. Мына жағдайда не болады? 2 көбейту 1, қосу 1 тең 3 болады. Сонда мынауымыз 1 ұяшықтан тұрады. Мынауымыз неше ұяшықтан тұрады? 3 ұяшықтан тұрады. Және спин квант саны ол всегда плюс минус 2-ден 1 болады. Сонда бұл нені білдіреді? Әр ұяшыққа нешеуден сияды деген сөз? Екі, Оқушылар. біреу. Екеуден сияды деген сөз, иә? Екеуден сияды. Сонда бізде мында 2 элемент сияды, мында 6 элемент сияды. Сонда қоссаңдар неше элемент сияды? 8 элемент сияды. Сондықтан да екінші периодта бізде неше элемент сияды? 8 элемент сияды. Түсіндің ба? Народ. Я Түсіндің. түсіндім. Түсініп жатсыңдар ғой да. Түсінбесеңдер қысылып ұялатын ештеңесі жоқ, сұрап алыңдар. Өйткені ертең ұбт-ны тапсыратын сендер ғой, мен емес. Ертең өздеріңе қиын болады. Дальше. Үшінші, енді n-нің орнына неше қоямыз біз оқушылар? 3 қоямыз, иә? Бұл нешінші период дегенді білдіреді? Үшінші. Үшінші период дегенді білдіреді. Сонда l неше мәнді қабылдайды? 0-ді, 1-ді және Екінші. 2-ні қабылдайды. Дұрыс айтасыңдар. Ол кезде m не болады? 2l плюс 1. Мына жерге жазып қойшы m-нің мәнін. M формуласын қазір жазып жатпай ақ. 2l плюс 1, иә? Сонда мына жерге l-дің орнына не қоямын? 2 көбейту 0, қосу 1, тек 1 болады. Мында неше болады? 2 көбейту 1, қосу 1, тек 3 болады. Мында 2 көбейту 2, қосу 1, тек 5 болады. Мынау сандардың вообще қайақтан шығып жатқаны түсінікті ғой. Сонымен мынауымыз біздің S дегенді білдіреді, мынауымыз біздің P дегенді білдіреді, мынауымыз біздің D дегенді білдіреді, иә? Сәйкесінше S неше ұяшықтан тұрады? Бір ұяшықтан, P үш ұяшықтан, ал D 5 ұяшықтан тұрады, иә? Сәйкесінше спин квант саны ол всегда плюс минус 2-ден 1 болады. Жоғары және төмен стрелка. Бірінші жоғары, екінші төмен. Жоғары, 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 төмен, төмен, төмен. Жоғары, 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 төмен, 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 төмен. Мында сонда 10 сияды, мында 6 сияды, мында 2 сияды. Сонда мыналардың бәрінің қосындысы нешені береді бізде? 18 элемент сияды. Сонда 3-ші периодта неше элемент сию керек? 16. 18. Енді 3-ші периодта неше элемент бар? Сегіз. Период кесте бар ма өзі қолдарында? Үшінші периодта неше элемент бар санасаңдар? Сегіз. 8 элемент бар, дұрыс айтасыңдар. Үшінші периодта элементтердің саны 8 ақ. Енді сұрақ туындайды. Неге 18 емес? Жаңа біз квант механикасы тұрғысынан бірінші периодта 8 элемент бар дедік.
екі элемент. Екінші периодта сегіз элемент бар дедік. Ол екеуі де дұрыс келді. Енді кванттық механиканың заңы бойынша үшінші периодта неше элемент болу керек? Сегіз элемент болу керек. Бірақ 18 элемент, кешірім өтінемін, 18 элемент болу керек. Бірақ үшінші периодта небәрі неше элемент бар? 8 ақ элемент бар. Сұрақ, 10 элемент қаққа кетті. Кім біледі 10 элементтің қаққа кеткенін? бірі мен екінің қосындысы емес пе? Жоқ. Өте күшті аргумент, бірақ дұрыс емес. Қазір бір мен тоқшылар. Менде өте күшті аргумент, бірақ дұрыс емес. Тағы. Мүмкін төртінші периодта ғана қатар бар емес пе? Төртінші қатар сол жаққа түсіп кетті. Төртінші периодтағы түсіп кетті дейді, дұрыс айтады. Неге? Себебі сыймай қалады или білмеймін. Сыймайды ма? Генетикалық қасиеттерінің. Сыймайды Сұрақ ма? айтылып жүресіз бе? Ау? Сұрақ айтылып жүресіз бе? Кванттық механика тұрғысынан бізде сегізінші, бірінші периодта екі элемент болу керек. Ол дұрыс шықты иә, естеріңде ма? Екінші периодта сегіз элемент болу керек. Ал енді үшінші периодта міне қарап тұрсаңдар 18 элемент болу керек. Бірақ үшінші периодта жаңа оқушылар санап шықты. Немесе сенбесеңдер өздерің қазір мен ашайын, санап шығыңдар. Міне үшінші периодта ашам. Үшінші периодта ашсаңдар 8 элемент бар. Ал он натрийден бастап аргонға дейін 8 ақ элемент бар. Сұрақ, 10 элемент қаққа кетті ғой. Төртінші периодтың төртінші қатарына түсіп кетеді. Төртінші периодтың төртінші қатарында дейді. Дұрыс. Бірақ сұрақ неге вообще? Біз қазір сендермен бірге кванттық механиканы түсіну үшін ғалымдар ретінде қарастырып жатырмыз бұны. Енді сұрақ туындайды. Вообще ол неге төртінші периодқа көшіп кетті? Давайте бұны түсіну үшін қарапайым біз эксперимент жүргізейік ойша. Қараңдар. Мысалы, бәріміз Астанаға қыдырып бардық. И Астанадан бізге Тоқаев үй беріп жатыр. 40 этажды үй соққан Астанада ешкім тұрғысы келмейді. Біз барып сол 40 этажды үйге тұрғымыз келеді. Енді 40 этаж иә үй. Енді бұны өзіміздің қазақтар соққан, сондықтан ішіне лифт салмаған. 40 этажды үй, бірақ лифтсіз жоқ. Енді мына жерде кім бар бізде? Давайте. Баян деген оқушы бар екен иә. Баян, егер саған таңдаған квартираңды ал десе, қай этаждан аласың? Бірінші этаждан. Неге 40-шы этаж жанамайсың? Бірінші 40-шы этаж күшті ғой, бәрін көріп отырасың өз өзің. Аян. безопасный. Бірінші этаж безопасный, тағы. Лифт жоқ, мініп түсу қиын. Сол лифт Айтады. жоқ. Иә, лифт жоқ ол. Лифт жоқ, мініп түсу қиын. Иә, төбесіне 40-шы этажға барам дегенше, уже бір шақты боласың ғой, түскің келмей отырасың ғой төбесіне. Сондықтан да электрондар да дәл сондай. Табиғатта бірінші аз энергия жұмсалатын жұмыс істеледі. Яғни электрондар орбитальдарға орналасқан кезде, яғни сен квартираға орналасқан сияқты, бірінші олар төменгі этажға орналасуға тырысады. Қайсысында аз энергия бар, соған орналасады. Ал егер, мысалы, біріншісіне Баян отырып алды бірінші этаждың бәрін, екінші этажға, мысалы, Шыңғыс отырды, дальше отырып отырып, енді соңғы келген адам амал жоқ нешінші этажға барады? 40-шы этажға барады. Өйткені ода басқа вариант жоқ. Өйткені қалған варианттардың бәрін уже алып қойдық біз. Сондықтан да егер де бізде таңдау болса, біз әрине жақсысын бірінші этажын таңдаймыз. Ал таңдау болмаса амал жоқ 40-шы этажға барамыз. Сондықтан да біздің жағдайымызда біз уже автоматически түсінеміз. Этаж жоғарылаған сайын энергия көбейеді. Жұмсалатын энергия, көп энергия керек төбеге шығу үшін. Ал электрондар оны қалай түсінеді? Электрондардың қалай түсінетінін біз математикалық жолда қалай түсінеміз? Қазір біз сіздермен бірге осыны есептейтін боламыз. Түсінікті ғой да? Яғни қайсында энергия аз, электрон сонда орналасады. Ал біз енді қайсында энергия аз екенін қайдан білеміз? Давайте енді біз бірге анықтап көрейік. Бұны ең алғаш түсіндірген бұл Кличковский деген ғалым. Кличковский. Яғни Кличковский деген бұрынғы Совет үкіметінің ғалымы. Қазір енді білмеймін, Ресейдің ғалымы ма? Қайтыс болып кеткен. Кичковский деген ғалым өзінің екі ережесін ұсынады. Бірінші, бас квант саны мен орбиталь квант санының қосындысы не болу керек дейді? Минимум болу керек, кішкентай болу керек дейді. Екінші,
орбиталь квант санының мәні минимум болу керек дейді. Бұл вообще не? Нені білдіреді? Давайте қазір енді сендермен бірге осыны түсініп көреміз. Сам по себе бұл сөздер ештеңені сендерге, по крайней мере, миларыңа ештеңені білдірмейді. Өйткені миларың Кличковскийдің кім екенін де түсініп отқан жоқ. Давайте енді біз түсініп көрейік сендермен бірге. Мен таблица салып жатырмын, көрініп тұр ма оқушылар? Көрініп тұр. Енді мен суретті нелерді күшті сала алмаймын. Сондықтан өздерің фантазияларыңды қосып отырыңдар. Мен почеркім бәрі өзі біртүрлі өзі. Мен педагогиканы медицинаның почеркісімен бітіріп шыққанмын. Непонятно. Давайте. Енді қараңдар. Бірінші N плюс L. Екінші N, L конфигурация және реттері. Қазір бұның бәрін не екенін вообще түсіндіріп беремін. Енді қараңдар. Мысалы біз N мен L-дің мүмкін болатын саны, бізде N нешеден басталады деп едік жаңа оқушылар. N-нің мүмкін болатын мәні, ең кішкентай мәні қандай еді? Н бір. Бір. Сондықтан да N мен L-дің мүмкін болатын мәні қосындысы. Ол бірді береді. Егер N тең бір болса, L нешеге тең болады бізде? Нольге тең болады. Сонда қараңдар, мынау бірге, мынау нольді қоссаңдар неше шығады бізде? Бірге нольді қоссаң неше шығады? Бір шығады. Солай емес пе? Народ, қорқытпаңдар. Білесіңдер ғой, да ғой? Даусым естіліп тұр ма сендерге? Оқушылар? Народ, мен даусым естіліп тұр ма? Алло. Саны даусым естілмей қалды. Оқушылар. Мен даусым Я естіліп естіліп тұр. тұр ағай. Естіліп тұр, иә, естіліп тұр. Сонымен біз N мен L-дің қосындысы мүмкін болатын ең кіші мән бұл бір деп алдық. Сонда N тең бір болады, L тең 0 болады. Сонда N-нің мәнін сол күйі аламыз бір деп, ал L-дің мәнін біз 0-ді біз жаңа не деп айтып едік? L тең 0 болса біз оны S деп айттық, ә? 1 болса біз оны не деп айттық? P деп айттық. 2 болса D деп айттық. 3 болса не деп айттық? F деп айттық. Сонда конфигурациясы мынау 1 болса, мынаны S дейміз. Сонда энергиясы ең аз 1S. Сондықтан бірінші 1S толады. Бұл түсінікті ма? Енді қазір түсінбесеңдер мында 2 бой беріп көреміз. Мында 2, 3, 4 деп сан беріп кете береміз ғой. 6, 7 деп. Сөйтіп мынау бас квант сандарының мәндерін шығарып отырамыз. Енді қандай екі санның қосындысы бізге екіні береді? Оқушылар. Бір-бір. Бір дегеннің қосындысы екіні береді. Бірақ назар аударыңдар. Егер n-нің мәні 1 болса, l 1-ге тең бола ала ма? Оқушылар. Қайталап жібересіз ба? Егер біз жаңа айттық, екі санды алуымыз керек, ол екеуінің қосындысы екіні беру керек. Енді бір деп Екінің нөл алсақ, болады. егер n-нің мәні бір деген сөз, l-дің де мәні n егер бірге тең болса, l бірге тең бола ала ма? Жоқ, Жоқ. нөлге тең болады. Нөлге Өйткені тең болады. бір санға кем болу керек. Әрқашан бір санға кем жүру керек. Хотя бы бір санға. Түсінді ғой? Л тең жүру керек па ағай сонда? Ал? Екі мен нөл Л болады. тең Жоқ. жүру керек па сонда? Л ешқашан, мынау Л-дің мәні ешқашан N-ға тең бола алмайды. Хотя бы бір санға кіші болу керек. Сондықтан біз мынау бір деген вариантты ала алмаймыз. Түсінікті ма? Түсінікті. Сондықтан да түсініңдер. Сондықтан да бір P деген болмайды. Бір P дегеннің мағынасы N тең бір, L тең бір дегенді білдіреді. Екеуі де ешқашан бірге тең бола алмайды. Түсінікті ма? L бір санға кіші жүру керек. Сондықтан да біз қандай санды аламыз? Тағы қандай санның қосындысы екіні береді? Екі мен нөлдің қосындысы. Екі мен нөл. Сондықтан да екіні сол күйі жазамыз. Ал нөл деген жаңа біз не деп айттық? S деп айттық, иә? Сондықтан да бір S-тан кейін не толады екен? 2S толады. Сендер мынандай конфигурацияны жазасыңдар ғой. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6 деген. Иә? Неге именно осы ретте? Неге 1S2-ден кейін 65D-ны жазбайсыңдар? Біз как раз соны түсіндіріп жатырмыз. 1S-тан кейін 2S толу керек. Өйткені жаңа бірінші этаждан кейін екінші этаж тұрады деген сияқты ғой. Түсінікті ма?
келесі беретін иә мән иә 3. Келесі беретін мән 3. Енді қандай сандардың қосындысы 3-ті береді? 2-1 2 мен 1. 2 мен енді 2 1 және 3 мен 0. Е, 0 2-ге 1-ді қоссаң да 3, 3-ке 0-ді қоссаң да 3. Енді 2 дегеніміз не ол? Сол күйі жазамыз. Ал 1 дегеніміз, ал 1 болса оны біз не деп жазамыз? П деп жазамыз. Ал 3 және 0, 3. Потом S. Енді екеуінің де қосындысы бірдей болып қалды. Ол кезде қай жағдайда n-ның мәні кішкентай, соны бірінші жазамыз. Мұнда n-ның мәні 2, мұнда n-ның мәні неше? 3. Сондықтан да 1s, 2s, одан кейін не толады? 2p толады. Одан кейін барып 3s толады. Түсінді ма? Дальше. Келесі 4. Қандай сандардың қосындысы бізде 4-ті береді? Нөл мен төрт, үш пен бір, 2 мен 2. 4, 0, 3, 1. 2 мен 2-ні ала алмаймыз. Неге? Өйткені бізде 2 мен 2, n мен l ешқашан бір-біріне не бола алмайды? Тең бола алмайды. Сондықтан біз мынау 4s, 3, p деп жазамыз. Қайсысы бірінші толады? Қайсысында n-нің мәні кішкентай, сол бірінші толады. Е? Сонда 3s-тан кейін 3p толады, одан кейін 4s толады. Бұл түсінді ма? Келесі 5-ші периодқа көшеміз. А, 5-ші 5-ке көшеміз. Қандай сандардың қосындысы 5-ті береді? 5, 0, Пен 2, 4, 1, 1, 5, 3, 2, 2, дұрыс 3. айтасыңдар. 5, 0 деген 5S, 4, 1 деген 4P, одан кейін 3 не болады? D болады. 3D болады. Сонда 5S толады. Қайсысы бірінші толады? 4S-тен кейін. 4S-тен кейін 3D толады, одан кейін 4P толады, одан кейін 5S толады. Сонда қараңдар, жаңа бізде D-дағы 10 элементті жоғалтып алдық қой біз. Мынау 3 D-дағы 10 элементті жоғалтып алдық. Неге? Өйткені оның энергиясы 4S-тан не? Жоғары. Сондықтан да электрондар 3 D-ға емес, бірінші неге толады? 4S-ка толады. Түсінікті ма? Оқушылар. Иә. Яғни енді түсіндік. Сонда біз жаңа неге үшінші периодтағы D элемент қаяққа кетті деген сұраққа енді жауап бердік. Өйткені үшінші периодтағы D элементтің энергиясы төртінші периодтағы S элементтен көп. Сондықтан да ол жоғарғы этажда тұрады деген сөз. Сондықтан да бірінші 4S толы болады, одан кейін барып 3D толады. Түсінді ғой? Енді мынау қажет болса бір скрин жасап ала қойыңдар. Мен қазір қайтадан периодтық кестеге көшемін. Жасадыңдар ма? Жақсы. Енді қараңдар, периодтық кесте көрініп тұр ғой сендерге. Көрініп тұр. Сонда қараңдар, естеріңде болса, мысалы сендер темірдің конфигурациясын жазатын болсаңдар, біз не деп жазамыз? 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 3D6 деп жазамыз. Яғни көрдіңдер ма? 4S'тан кейін барып 3D деп жазамыз. Өйткені мынау 3D-лардың энергиясы не? 4S-тан көбірек. Сондықтан да біз жаңағы 10 элементіміз, 3D-дағы 10 элементіміз 4-ші периодқа көшіп кеткен. Өйткені энергиясы оның жоғары. Неге екенін түсінді ма енді? Как раз Кричковский ережесі, Кричковский ережесі как раз сендерге осыны түсіндіреді. Бірақ ОБТ-да қайсының энергиясы көп десе, Кричковскийдің ережесін бүкіл таблицаны салып, церемония етіп, бүкіл уақыттарыны жоғалтудың қажеті жоқ. Мысалы, бізде мына екеуін салыстыруды сұрайды. Мысалы, 4F көп па? Әлде, мысалы 6S көп па деп сұрайды. Екеуін салыстыр деп сұрайды. Қайсының энергиясы көп деп. Ол кезде мынау N-ның мәні неге тең деген сөз? 6-ға тең деген сөз. Ал S-тің, L-ның мәні неге тең деген сөз? 0-ге тең деген сөз. Солай емес пе? Ал мында n-ның мәні 4-ке тең деген сөз, ал l-дің мәні 3-ке тең деген сөз. Мынау екеуінің қосындысы нешені береді бізде? 7-ні береді, иә? Ал мынау екеуінің қосындысы 6-ны береді. 6 көп па, 7 көп па? 7. 7 көп. Сондықтан да 4f-тің энергиясы 6s-қа қарағанда көп болады. Қалай салыстыра салғаныңыз түсінікті ма? Сұрақ бар ма? Ай просто F көбірек деп белгілейсіз, по-моему, обязательно қарау керек па?
Давайте Ой, бізде логично. қазір 1 минуттан аз уақыт қалды. Сұрақтарды ұмытпай жазып ала тұрыңдар. 10 минуттан кейін әрі қарай жалғастырамыз. Түсінікті ма? Сосын более подробно қалай лайфхакпен анықтау керегін бәрін түсіндіремін. Хорошо. Да, 10 минут үзіліс. Zoom просто шектеуі бар, шығарып жіберейік бәрібір бәріміз.